Өткен жылдың соңында қалаға қарасты Талдарал елді мекенінде және Сырдария ауданындағы Шаған ауылында мүйізді ірі қаралар арам өлген еді. Жүргізілген талдау нәтижесінде өлген малдан қарасан ауруы анықталған. Облыстық ветеринария басқармасының басшысы Шахмардан Қойшыбаев қазір өңірдегі эпизоотиялық ахуалды тұрақты деп отыр. Биыл төрт түлік арасындағы 14 түрлі аса қауіпті ауруға қарсы 6 миллион доза алынады. Бұл препараттарға республикалық бюджеттен қаржы бөлінбек. Сондай-ақ 6 түрлі энзотиялық ауруға дәрі-дәрмек алу үшін облыс бюджетінен 248 миллион теңге қаралған. Былтыр облыста 86 мың мүйіз дәрі-қара, 268 мың уақ мал, 44 мың жылқы, 9 мың түйе ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру ақпараттық базасында енгізілген. Биыл бірдейлендіруге қажетті құлақ жапсырмаларына тапсырыс беріліп, төрт түлікті сырғалау жыл ішінде жалғасады. Желтоқсан айының аяғында бізде Қызылорда қаласы мен Сырдария ауданында орын алған мал шығын туралы әлеуметтік желіде және өздеріңіз арқылы жеткізген болатын. Мына Талдарал елді мекенінде және Шаған агрофуд серіктестігінде 6 бас ірі қара шығын болған болатын. Осыған сәйкес тиісті сынамалар алдым, зертханаға жіберілген болатын. Осыған сәйкес қарасан ауруы нақтыланған болатын. Бұны баяндағам, дегенмен 31 желтоқсанға дейін барлық карантин шаралары белгіленді. Эпизоотиялық ахуал қазір өңірде тұрақты. Биыл бірінші рет осы малды сырғалауға бұрын бөлінбей келген қаржы бөлініп отыр. 66 миллионның қаржы бөлінді. Бұның 54 миллионы осы тікелей ветпункт мамандары мына жануарларды бекіткен кестеге сәйкес шаруашылықтарға тұрғын үйге барғандағы вакцинациялау кезінде, дәрі шаршау кезінде қосымша төлдерін сырғалауға ынталы болады.